Үш, АЕД, 586. Не істеп жүрсің машина айдап? Ағай, Бауыржан аға. Отыр машинаның ішіне. Үйге апарасың. Отыр, кілт қайда? Өшір. Үйге апарасың ба? Өшір деймін саған. Үйге апарасың. Ей, сен кішкентай болып не айдап жүрсің машинаны? Тәтем айдайды. Кім айда деген? Тәте Берік деген баланы танисың ба? Болмайды мына тәтем айтайын. Звондайын ба? Звондай. Былай тұр жолдан. Звондайын. Юзат, сен кішкене нешедесің? А? Мен сегізде, мына тоғызда. Үйге апарасыңыз ба? Алып келемін. Ей, сен вообще айдауға болмайды ғой, сен нешедесің? Жетідесің ба? Жоқ, сегізде, мына тоғызда. Сен сегіздесің ба? Иә. Кім саған айдатады сен? Кім рұқсат берді саған машина? Берік, Берік, Берік. Саған болмайды ғой рұқсат. Звондаймыз ба? Қазір жауып тастаймын мына машинаны. Звондайсың. Жап ана есігін, кілтемін, погрузчикті. Звондайын ба? Кілте деймін ананы, жап есікті. Ас телефонды ал. Кім саған рұқсат берді, кім? А? Берік па рұқсат берген? Милициялар, милициялар тоқтатса дым болмайды дейді ма? Қазір мен сені жабамын ғой. Ана, не, не, не. Қазір сені жабамыз біздер қазір. Қазір мен жоғарыға шығамын қазір. Бұл мен деген, ана, үйге барып. Сен мынаны білесің ба, айдауға болмайды, мынау үлкен адам апасын айдауға. Мынау деген техника, білесің ба, сен қопарасың да біреуні. А, мен деген қазір үйге апарып тастайсың. Жап ана есігін. Үлкен адам. Түс деймін, жап есігін. Кілте сосын. Жап. Скоростьқа қойдың ба? Скоростьта тұр. Қойдым, қойдым. Тәте, жай ұстауын. Жап есікті. Жай ұстауын. Ана, сеніктегі ма? Қызылсайдың опорныйына келсін. Жап есік деймін саған. Қызылсайдың опорныйына келсін дейді. Милициясына. Қызылсайдың опорный милициясына келсін дейді. Алаңға кетіп баратыр. Онда машинасын жабады. Тәте, сөйлесті. Қазір апарып берейін, тәте. Ой, сөйлеспеймін мен, алып таста. Тынды ма? Сен вообще айдауға болмайды ғой, Үйге барамыз. Бермейді, үйге жаяу барасың. Жап. Кілтте. Тәте, кілтті алып ал. Кілтті алып алды. Жап. Телефонмен сөйлесіп